Қайырлы күн, құрметті әріптестер, орталық коммуникациялар қызметін алаңына қош келдіңіздер. Біріккен ұлттар ұйымы мерейтойлық сессиясының қорытындысына арналған әңгімемізді жалғастырамыз. Добрый день, уважаемые коллеги. Мы продолжаем наш разговор, посвященный итогам 70-й юбилейной Генеральной Ассамблеи ООН. У нас в гостях депутат Сената парламента Республики Казахстан, секретарь Комитета по международным отношениям, обороне и безопасности Бірганым Сариевна Айтимова, заместитель министра иностранных дел Республики Казахстан Ержан Нигматуллаевич Ашекбаев, руководитель службы геополитики и региональных исследований библиотеки первого президента Республики Казахстан, лидера нации Ержан Айдарович Салтыбаев. Добро пожаловать, уважаемые гости, мы рады приветствовать вас. Предлагаем начать работу с ваших кратких вступительных слов, после чего перейдем к вопросам. И бірінші сөз Ержан Нигматуллаұлы сізге беріледі. Рахмет. Қайырлы таң, құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері. Бүгінгі брифингке ықыластанып келгендеріңізге рахмет. Енді елбасымыз басқарған делегацияның Біріккен ұлттар ұйымының 70-ші мерейтойлық сессиясына қатысу жөніндегі ақпарат өздеріңізге алдын ала берілген болатын. Осы алаңда да талқыланды. Енді сараптап айтатын болсақ, елбасының Нью-Йорктегі үш сөзіне куә болдық. Біріншісі, бұл тұрақты даму жөніндегі саммитке қатысу шеңберінде айтылған сөз еді. Бұл сөзді сараптайтын болсақ, ең алдымен елбасы Қазақстанның мыңжылдық даму мақсаттарын іске асыру жөніндегі елеулі жетістіктерге қол жеткізгенін атап өтті. Сондай-ақ тұрақты даму бағдарламасы бойынша 2030 жылға дейін қабылданып отырған 17 мақсат пен 169 межеге жетудің айқын жолдарын меңзеп көрсетті. Ең бастысы, елбасымыздың айтылған сөзінде осы межелерге жету ең алдымен ұлттық үкіметтерге байланысты болған баса айтты. Сондай-ақ әр мемлекеттің қорғаныс бюджетінің 1%-ін жыл сайын бөліп отыру арқылы тұрақты даму мақсаттарының Біріккен ұлттар ұйымы арнайы қорын құру бастамасы да осы сөзінде айтылған болатын. Бұл бастама тек дамушы елдерге ғана арналып отырған жоқ. Бұл бастама дүние жүзіндегі барлық 193 Біріккен ұлттар ұйымына мүше мемлекеттерге арналған үндеу. Үндеудің маңызы тек даму бағдарламаларын ғана қаржыландырып қою ғана емес. Ең бастысы дүниеде бейбітшілік парадигмасын орнату болып отыр. Өйткені қазіргі кезде жалпақ саны 50-ге жететін түрлі жанжалдар, соғыстар бар дүниеде. Оның басым көпшілігі дамушы елдер арасында, яғни кедей мемлекеттер арасында болып отыр. Сондықтан осы үндеу арқылы тек дамыған елдерге ғана емес, сондай-ақ дамушы елдерге де дамудың бейбіт жолын ұстану қағидаты жеткізіліп отыр. Сондай-ақ осы сөзінде елбасымыз Біріккен ұлттар ұйымы экономикалық және әлеуметтік кеңесін ғаламдық даму кеңесіне ауыстыруды ұсынған болатын. Жалпы елбасымыздың осы Нью-Йорктегі болған пікірталастарда айтылған ұсыныстарын мен өз басым екі топқа бөлер едім. Біріншісі, нақты қазіргі кезде іс-әрекетті қажет ететін қадамдар болса, екіншісі перспективалы жоспар, яғни болашаққа ұмтылған күн тәртібін жылжытуға бағытталған іс-шаралар. Осы ғаламдық даму кеңесін құру, сондай ғаламдық экономикалық қаржылық тұрақсыздықпен күресу мақсатында ұлтүсті әлемдік валюта жасап шығару туралы ұсыныстар, елбасымыздың осы ұсыныстары, бұл әрине бүгін жасалып қоятын нәрселер емес, бірақ алдағы болашақтағы бүкіл адамзаттың барлық мемлекеттердің жұмыс істейтін күн тәртібіндегі бір өзекті бір мәселелердің бірі ретінде ұсынылып отыр. Енді
басты пікірталастарда айтылған сөзінде елбасымыздың айта кететін жайт, елбасымыз алғашқы 15 ғаламдық лидерлердің арасында сөз айтқан болатын. Ең басты мәселелердің бірі бұл әрине ядролық қарудан бос әлемге қол жеткізу жөніндегі ұсыныс. Елбасы бұл ұсынысты адамзаттың 21 ғасырдағы ең өзекті, ең басты мақсат деп айқындап берді. Осы ядролық қарудан бос әлемге қол жеткізу жолындағы маңызды шаралардың бірі бұл тиісті Қазақстанның бастамасы, яғни ядролық қарудан бос әлемге қол жеткізу жөніндегі универсалды декларацияға да қол қойып, қолдау жөніндегі үндеуі, сондай-ақ жаһандық антиядролық қозғалысын құру бастамасы. Тағы бір бүгінгі күнгі жасалу керек шаралардың бірі ретінде елбасымыз Экспо 2017 көрмесінің инфрақұрылымы негізінде Астана қаласында Біріккен ұлттар ұйымының эгидасымен жасыл технологиялар мен инвестициялық жобаларды дамыту халықаралық орталығын құру бастамасы. Өздеріңізге мәлім, қазір Астананың төрінде Экспо орталығы, Экспо қалашығы салынып жатыр. 2017 жылы үлкен халықаралық іс-шара болады. Жуырда ғана әріптесіміз сіздерге осы мәселелер жөнінде кеңінен айтып шыққан болатын. Сондықтан осы елеулі іс-шараның жалғасын табуы осы елбасымыздың бастамасы негізінде іске асырылады деп ойлаймыз. Сондай-ақ жасыл технологиялар тұрақты дамудың негізгі бөліктерінің бірі ретінде қарастырылып отыр. Сондай-ақ климаттың өзгеру мәселесіне қатысты үлкен маңызды салалардың бірі ретінде ұсынылып отыр. Сондай-ақ елбасымыз президент Нұрсұлтан Назарбаев ақш президенті Барак Обаманың бастамасымен өткізілген экстремизмге қарсы саммитке де қатысып, Біріккен ұлттар ұйымының терроризмге қарсы коалициясын құру, сондай-ақ терроризм мен экстремизмге қарсы кешенді іс-шараларды ұсынған болатын. Олар бойынша да тиісті ақпарат берілген болатын. Қажет болса, сұрақ-жауап сессиясы кезінде қайталайтын болам. Осымен жалпы ақпарат осындай. Сізге рахмет. Келесі сөз Біргүл Сариевна, сізге беріледі. Рахмет. Микрофон қос. Рахмет, құрметті қатысушылар. Шында да жаңағы министрдің орынбасарының айтып кеткен мәліметі толығымен бар шығар. Сұрақтарыңыз болса, оған жауап бере аламыз. Айтайын дегенім, осы Нью-Йоркта болған 71 ұлттар ұйымының 70 жылдығына байланысты қорытынды сессия деп айтуға болады. Сол барлық басшылардың, ел басшыларының біріккен нағыз шында да тарихи түрде өткен жиналыстар болды. Оның ішінде жаңағы қосымша айта кететін нәрсе, бұл әйелдер мәселесіне байланысты және гендерлік жағдайға байланысты әдейі өткізілген жоғарғы деңгейдегі форум болады. 27 сентября 2015 года в ходе юбилейной сессии, 70-й сессии Генеральной Ассамблеи ООН состоялось также мероприятие высокого уровня, можно назвать форум, встречи мировых лидеров по вопросам гендерного равенства и расширения прав и возможностей женщин, приверженность к действиям. Именно с акцентом на то, что помимо того, что рассматривались SDGs, ЦУР по-русски, да, цели устойчивого развития, именно 5-й пункт этих целей именно посвящен гендерному равенству и продвижению возможностей женщин во всех сферах жизни и деятельности национальных государств.
В мероприятии участвовали 70 глав руководителей правительств. Мероприятие было инициировано Китайской Республикой и Организацией Объединенных Наций. Это было совместное заседание. И все 70 глав государств и правительств, то есть другому уровню не было предоставлено возможности, потому что был определенный регламент работы. Каждый из глав государств по 3 минуты брал на себя обязательства именно по 5-й позиции цели устойчивого развития по гендерному равенству. И в этой связи изначально выступил генеральный секретарь Организации Объединенных Наций, который говорил о следующих моментах и подчеркнул, и последующие выступающие также говорили и брали на себя обязательства именно по следующим вопросам. Прекращение и предупреждение насилия в отношении девочек и женщин, особенно в зонах международных конфликтов и постконфликтных обществах. Создание возможностей и достойных условий обслуживания девочек и женщин в медицинских учреждениях и в организациях здравоохранения. Я должна сказать, именно по целям устойчивого развития основной акцент, если вы внимательно смотрите, вы, журналисты, должны это тоже себе анализировать, цели устойчивого развития, которые были приняты главами государств в 2000 году, вот в 2015 году, там акцент делался на доступе к образованию и качественному образованию всех граждан планеты, и в том числе, конечно, по девочек и женщин. А вот в этих целях устойчивого развития вот такой же огромный акцент уделяется вопросам доступа к медицине, его самым продвинутым формам и качественному обслуживанию девочек и женщин в учреждениях здравоохранения. Повышение уровня продолжения образования образованных девочек и женщин, вовлечение женщин из беднейших и развивающихся государств, мы развивающееся государство, в экономическую деятельность и расширение представительств женщин на руководящих уровнях и государственных институтах власти, в международных организациях, в миротворческих миссиях и в предупреждении международных конфликтов. Вообще речь шла о том, чтобы добиться на планете вообще такого равенства во всех сферах жизни 50 на 50. В целом идея 70-й юбилейной сессии в честь 70-летия Организации Объединенных Наций была посвящена миру, безопасности и правам человека. И идея, которая звучала на всех площадках во время обсуждения всех задач, которые стоят перед национальными правительствами и глобальными институтами, были, конечно, никого не оставлять позади. То есть эта идея, она была тезисной, и все говорили о том, как выровнять, сбалансировать все решения по исполнению задач. Как уже Ержан Нигматуллаевич, я люблю по именам называть молодых людей, вот Ержан Нигматуллаевич уже вам здесь брифинговал о том, что, конечно, 17 целей устойчивого развития, а из 17 целей определены конкретно 169 задач, и каждое национальное правительство должно предпринять сейчас, отревизировать все ранее принятые свои задачи и программы и сконцентрировать на 17 целях устойчивого развития и выполнение в реализации этих устойчивых целей именно 169 задач. Глава государства одобрил, и не только одобрил, правительство активно работало в подготовке этого всеобъемлющего документа до 2030 года, и многие положения, они уже в наших стратегии Казахстана 2050 уже имеют место, уже получили конкретные задачи, и 5 институциональных реформ нашей страны будут как раз и совпадают как раз по реализации этих целей устойчивого развития. Спасибо. Спасибо вам. Следующее слово предоставляется Ержану Айдаровичу, пожалуйста. Курметті тестер, дорогие коллеги, многие вещи уже были озвучены. Мы представляем библиотеку первого президента, лидера нации. Это
учреждение посвящено изучению наследия лидера нации, его деятельности, его политических инициатив. Поэтому, конечно, большое внимание наших экспертов было уделено именно этому событию. Генеральная ассамблея, юбилейная ассамблея ООН, 70-е, на которой глава государства выступил с целым рядом прорывных инициатив, которые, конечно, были очень позитивно встречены экспертным сообществом. В целом, пожалуй, свыше 90% оценок мировых экспертов, они носят очень позитивный характер. Действительно, если другие главы государств очень много времени посвящали выяснению, скажем так, геополитических проблем, взаимных претензий, наш глава государства сосредоточился конкретно на вопросах глобального развития. Собственно говоря, это была, так сказать, ключевая цель саммита, то есть добиться некого нового шага прорыва в вопросах целей тысячелетия, новых, скажем так, шагов в направлении более гармоничного мирового сообщества. Действительно, ну, я вот буквально пройдусь тезисно по основным, скажем так, моментам выступления главы государства. Это первое, это, конечно, было внимание вопросам глобального развития, как я уже сказал, была стратегическая инициатива выдвинута 2045, то есть ООН была основана в 1945 году, как известно, то есть в столетие ООН состоится в 1945 году, это не так уж далеко, всего каких-то 30 лет. И, в принципе, за этот период времени многое может быть достигнуто. Вот, в частности, нашим главным государством была предложена концепция New Future, новое будущее. То есть это комплексная вещь, она должна сейчас получать свое наполнение, наполняться конкретным содержанием. И, собственно, глава государства и предложил всем остальным лидерам мирового сообщества поучаствовать в этом процессе. Ну, конечно, всеми экспертами в мире было отмечено такое предложение главы государства, как отчисление 1% от своего оборонного бюджета в специальный фонд ООН на цели устойчивого развития. Действительно, предложение очень актуальное, потому что очень много слов было сказано по поводу развития, по поводу того, что это необходимо. Конкретных предложений не было, именно наш глава государства сделал конкретно совершенно обоснованное предложение, которое, в принципе, абсолютно реализуемо, и все, что требуется, это воля мирового сообщества, по сути дела. Тем более, что, согласно экспертным оценкам, в частности, по данным СИПРИ, это Стокгольмский институт, они подсчитали, что свыше 1 триллиона 700 миллиардов долларов в год тратится на так называемые оборонные нужды. Можно просто посчитать, что 1% это колоссальная сумма, и, в принципе, ее хватит на то, чтобы решить очень многие проблемы гуманитарного плана. Ну, конечно, было очень отмечено такой вопрос, как создание резервной валюты. Были и критические комментарии, не скрою, потому что многие эксперты финансового, скажем, плана, они оценивают это предложение как, скажем так, более ориентированное на отдаленное будущее, но в то же время можно отметить, что площадка ООН, она и предполагает как раз-таки предложения и решения, ориентированы не на сегодняшний день, а на отдаленную перспективу. Скажем так, то, чем будет жить человечество там, через 10, 20, 30 лет. Собственно, глава государства всегда задает такую планку, всегда задает дальний горизонт планирования. Все наши программы развития 2030, 2050, они именно ориентированы на долгосрочное развитие. То есть в этом смысле можно сказать, что глава государства, он мыслит в категориях глобального плана, он мыслит в категории геополитических, и он, естественно, мыслит категориями развития не узкими, а общечеловеческими. То есть он понимает, что развитие одной страны невозможно без того, чтобы развивались и гармонично существовали все остальные члены мирового сообщества. Что еще хотелось бы отметить? Ну, конечно, да, кстати, вот эти предложения, которые глава государства выдвигал, они, что называется, носят такой системный характер, то есть он их регулярно озвучивает на различных площадках, на различных мероприятиях. Ну, скажем, вот вопрос отчисления 1% в том или ином виде, он поднимался, вот, скажем, в 92 году, совершенно верно, в 92 году на 47-й сессии, это, понимаете, это только начало независимости, Казахстан буквально только вступил как независимый член мирового сообщества, и тогда уже президент выходил с такими предложениями, инициативами такого глобального плана. И вот спустя, можно сказать, 23 года президент вновь выходит с этой инициативы, вновь предлагает, правда, в ином формате, но, тем не менее, посыл он один. Человечество действительно должно задуматься над тем, каким образом эффективно тратить те огромные финансовые средства, которые оно имеет, те ресурсы для того, чтобы развиваться, а не для того, чтобы создавать новые и новые проблемы. Ну, естественно, огромный блок проблем был посвящен вопросам нераспространения, вопросам ядерного разоружения. Это тема, которую действительно Казахстан традиционно, в которой он традиционно лидирует. Дело в том, что мы действительно как страна имеем полное моральное право говорить об этом, требовать от остальных государств соответствующего исполнения, соответствующих международных норм и обязательств. Мы страна, пострадавшая в наибольшей степени
Кстати говоря, вот в качестве справки хотел бы отметить, что в этом году, вот буквально вот на днях, вот, Казахстан и Япония приступили к обязанности сопредседателями 9-й конференции ДЗЯИ, то есть это договор о всеобъемлющем запрещении ядерных испытаний. Две страны, что символично, как бы наиболее пострадавшие от последствий ядерных испытаний, ядерного оружия. Ну, Япония, понятно, от прямого применения ядерного оружия. Мы от испытания этого ядерного оружия, если, кстати, посчитать количество ядерных испытаний, которые были проведены на территории Семипалатинского полигона, это совершенно страшная цифра, это в сотни раз превышает то, что испытала Япония в результате ядерных бомбежек 1945 года. Вот. И действительно, Казахстан вновь, и глава государства выступил с предложением о всеобщей декларации ООН по достижению мира свободного от ядерного оружия, о создании зоны свободной от ядерного оружия на Ближнем Востоке. Мы в очередной раз поддержали эту инициативу. И, в принципе, все эксперты отмечают, что Казахстан делает практические шаги в этом направлении, то есть не декларирует, а делает. То есть мы создали международное, ну, то есть объявили о создании Международного банка низкообогащенного урана МАГАТЭ на территории Казахстана. Мы провели, то есть с помощью, Казахстан предоставил площадку проведения 2 раундов переговоров ядерной шестерки. В итоге, как вы знаете, был подписан всеобъемлющий план действий по ядерной программе Ирана. И сейчас Иран, как бы, и мировое сообщество двигается к решению этой проблемы. Ну, было озвучено еще также целый ряд других инициатив, о которых я сейчас не буду подробно останавливаться. Я думаю, коллеги также осветят. И в ходе ваших вопросов, я надеюсь, мы попробуем это осветить. Спасибо. Благодарю вас, Ержан Айдарович. Уважаемые коллеги, перейдем к вопросам. И, пожалуйста, первый вопрос, BNews. Аннеля Касымова, BNews КЗ. Здравствуйте. Скажите, насколько, по вашему мнению, реальна и перспективна идея о том, чтобы перенести штаб-квартиру ООН в Азию? Спасибо. Спасибо за вопрос. Этот вопрос и предложение, этот вопрос в целом, а предложение нашего главы государства действительно буквально взорвало аудитории, которые бы слушали. И, естественно, секретариат прежде всего отреагировал неоднозначно, безусловно, такое неожиданное абсолютно предложение было, но тем не менее главой государства оно было обосновано. Если по истории вообще создания, функционирования такой мировой организации, как Организация Объединенных Наций, безусловно, это, с моей точки зрения, пища для размышления, как для глав государств, так и для штаб-квартиры Организации Объединенных Наций. Абсолютно все в мире продвигается, все движется, развивается, и, безусловно, догмы в этом плане нет, поэтому будет обсуждаться этот вопрос, и он немедленно, сразу после выступления президента Нурсултана Назарбаева в стенах Организации Объединенных Наций уже активно обсуждался, и безразличных людей к этому предложению не было. Поэтому это еще будет обсуждаться, рассматриваться. Как скоро это будет реализовано, трудно сказать, но тем не менее, вообще, как и все должно быть в развитии, в том числе и устойчивом развитии, так и вообще дальнейшее существование и функционирование такой мировой организации, как Организация Объединенных Наций, должна, безусловно, тоже двигаться вперед. И глава государства как раз в своем выступлении подчеркнул, что альтернативы Организации Объединенных Наций нет. Поэтому, безусловно, сопереживание, где, как работает вся система Организации Объединенных Наций, это, конечно, дело каждого главы государства и каждого национального государства. Спасибо. Спасибо. Пожалуйста. Я хотел бы добавить еще от своего лица к этому исчерпывающему ответу Барганым Сариевны. Дело в том, что заявления подобного рода, как я уже вам сказал, есть предложения актуальные на злобу дня, есть предложения, есть инициативы на перспективу, на будущее. Вот, инициатива главы государства о возможности переноса штаб-квартиры ООН, безусловно, относится к вопросам на перспективу. И логичный вопрос, как отреагировало международное сообщество. Ну, вот у меня уже на руках есть официальные предложения к Казахстану с тем, чтобы рассмотреть возможность
увеличения своего участия в многосторонней дипломатии, с одной стороны. С другой стороны, в свете этого решения, которое демонстрирует активную позицию Казахстана, уже поступают предложения к нам с тем, чтобы мы расширили мандаты тех международных организаций, которые размещаются здесь, в Казахстане. То есть штаб-квартиры этих организаций придают национальным офисам статусы региональных, межрегиональных офисов. То есть это все работа на перспективу. Благодарю вас. 24 КЗ, пожалуйста. Здравствуйте, телеканал 24 КЗ, Иван Тулинов. Хотелось бы услышать более подробное разъяснение и ваше мнение о концепции Большой Евразии, предложенной главой государства на Ассамблее. И второй вопрос, он касается ряда инициатив, огромного ряда инициатив, предложенных президентом. Вот в связи с этим, какая работа будет проводиться Министерством иностранных дел по их реализации? Спасибо. Ну, я сразу начну со второго вопроса. Безусловно, МИД воспринимает все эти предложения как прямое указание к действию. Мы уже начали контакты с нашими партнерами, с международными организациями по каждой из этих инициатив. В том, что касается тех инициатив, которые я, как вам обозначил, на злобу дня, работа уже ведется. Сегодня в рамках заседания Первого комитета рассматриваются вопросы принятия всеобщей декларации по достижению мира свободного от ядерного оружия. Это уже практическая работа ведется. По всем остальным инициативам главы государства нами будут разработаны среднесрочные программы действий по их реализации, с тем, чтобы мы четко видели наш ориентир, наш путь по достижению этих целей. В том, что касается концепции Большой Евразии, то Ержан Айдарович уже отметил, что эти идеи не новеллы, которые прозвучали в выступлении, эти идеи, которые глава государства традиционно продвигает на международных форумах, это большое видение, стратегическое видение лидера нашей нации. И связана концепция Большой Евразии, безусловно, с тем, что в широком смысле этого слова континентальная Евразия, простирающаяся от Португалии до Южной Кореи, это большой материк, который связан политически, экономически, культурно, и необходимо всю эту общность развивать на принципах сотрудничества, взаимодействия, доверия. Если вы помните формулировки из Астанинской декларации саммита Организации по безопасности и сотрудничеству в Европе, то речь шла о единой и неделимой безопасности на всем пространстве ОБСЕ. Вот этот подход о единой и неделимой безопасности фактически предложен и здесь, в концепции Большой Евразии. Казахстан вносит большой практический вклад в осуществление этой идеи. Мы ведем речь о строительстве трансконтинентальных железных дорог, автомобильных путей, тем самым связывая Европу с Азией, юг и север, запад и восток. Все эти пути проходят через Казахстан, и программы по развитию потенциала железнодорожного транзита, автомобильного транзита, воздушного транзита. Во все эти программы государство вкладывает миллиардные инвестиции, которые, безусловно, являются не только инвестициями в наше будущее, но и инвестициями в стабильность и безопасность на всем пространстве Евразии. Потому что если страны взаимодействуют друг с другом, то не появляется поводов для конфликтов. Ольга Сариевна, будут ли у вас комментарии? Я думаю, что, в принципе, исторически у нас есть такой прецедент, как Великий Шелковый путь, Great Silk Road, и об этом знает история, знают все те, кто
реагирует на все глобальные процессы. И, понятно, интеграционный проект 21 века, он актуален сегодня, тогда, когда телекоммуникация, система интернетов, система компьютерных возможностей, новых технологий не лимитирует взаимоотношения, не лимитирует никакие новости или изобретения. Поэтому думается, что это, может быть, вся теория должна быть реализована и конвертирована в практические действия, в конкретные действия. Мы говорим об интеграции. Мировое сообщество и лидирующие государства, в том числе большая семерка или восьмерка и так далее, 20 наиболее развитых государств, все говорят об интеграционных процессах. Наш президент конкретно предлагает на примере не только истории, но сегодняшнего статуса КВО, когда на самом деле Казахстан является не только инициатором, но он реализует Западная Европа, Западный Китай, это уже конкретный проект. Так предлагается вот такой интеграционный проект сделать в более расширенном и глобальном масштабном варианте. Я думаю, это очень хороший посыл для того, чтобы бизнес-сообщество знать, куда вкладывать свои инвестиции. Это однозначно, что это проект и сегодняшнего, и будущего. То есть без интеграционных проектов и интеграции мы не сможем выжить в этом мире. И как сегодня уже говорилось, если на military, да, на военные дела мировое сообщество расходует около 1,7 миллиардов долларов, триллионов долларов, то чуть менее почти 800 миллионов населения голодает сегодня и так далее. То есть, если брать в масштабах всей нашей планеты, то это действительно возможности истоков финансирования для интеграционного проекта. Можно вложить в это. И тогда у нас не будет, наверное, такого количества беженцев, как сегодня вообще испытывает старая Европа. Спасибо. Благодарю вас. Мир. Казахстан, готовьтесь, вы следующий. Телеканал «Мир», Назар Ахмаров. Вот на предстоящем заседании Совета глав государств СНГ запланированы заявления президентов о борьбе с международным терроризмом. Вот, насколько я знаю, проект был согласован экспертной группой еще месяц назад. Хотелось бы узнать основные положения проекта и как эти заявления сейчас повлияют на геополитику в связи с ситуацией в Сирии. Вот такой вопрос. Я, прежде всего, хотел бы сказать, давайте не будем забегать вперед. Заявление, как только оно будет принято, с выступлением главы государства. Как только оно будет принято, мы, безусловно, предоставим вам его текст. В том, что касается выступления главы государства, я бы хотел обратить ваше внимание на несколько слов, которые фактически предопределяют нашу позицию. Под эгидой ООН, при наличии резолюции Совета Безопасности. Это все показывает нашу позицию в отношении совместных усилий. Мы работаем со всеми государствами мира на двусторонней основе, на многосторонней основе в целях противодействия терроризму, религиозному экстремизму. Вы знаете, что Астана приняла летом этого года региональную конференцию по противодействию воинствующему экстремизму. Но вместе с тем и в речи главы государства это прозвучало абсолютно четко и ясно. Любые действия по противодействию столь зловещему феномену, как терроризм и экстремизм, все эти действия должны быть скоординированы, и все эти действия в отношении, особенно когда они затрагивают суверенитет и независимость других государств, должны проводиться под эгидой ООН с санкцией Совета Безопасности. И я хотел бы, пользуясь случаем, дело в том, что наши вступительные ремарки были ограничены по времени, обратить ваше внимание на инициативу главы государства о созыве международной конференции на высшем уровне по подтверждению базовых принципов международного права. Чем являются базовые принципы, вы прекрасно знаете. Это нерушимость границ, незыблемость территориальной целостности, это взаимодействие государств, их сотрудничество, это обязанность государств,
неприменения силы или угрозы применения силы в двусторонних отношениях, мирное решение военных любых конфликтов только политическими, дипломатическими средствами. Все это, весь этот комплекс принципов, по мнению президента Нурсултана Абишевича Назарбаева, по официальной позиции Республики Казахстан, в нынешних условиях эскалации напряженности в различных частях света требует еще раз своего переподтверждения. Это те принципы, которые заложены в уставе ООН. И не зря все панелисты сегодняшние отмечают, что в речи главы государства прозвучал недвусмысленный и ясный тезис о том, что центральная роль ООН, она неоспорима, и эта универсальная организация должна функционировать эффективно. Благодарю вас. У нас на очереди Казахстан. Пожалуйста, ваш вопрос. Аты жөнім Ғабит Ұзақбай, Қазақстан ұлттық арнасынан. Біріккен ұлттар бас ассамблеясында елбасының жаңағы бас кеңсені Азияға көшіру туралы ұсыныс айтылды ғой. Бұл ұсыныс біздің ойымызша жайдан жай емес сияқты. Егер қарап отырсаңыздар, барлық халықаралық комитет, халықаралық ұйымдар, үлкен барлық халықаралық мекемелердің барлығы мына батыста орналасқан. Еуропада, оның ішінде Женева қаласында көбісі орналасқан, әрі қарай ақш-та. Енді бұл дәл осы ұсыныс батыс пен шығыстың арасындағы үлкен алшақтықты теңестіріп, яғни батыс елдері енді сендер шығыс елдермен де санасатын болыңдар деген бір сондай бір ұсыныс енгізген сияқты. Өйткені қазір шығыстың барыстары, Азия барыстары тек қана Азияның барысы емес, экономикалық қуаттылығы бойынша қазір Жапонияңыз бар, Қытай бар, Оңтүстік Корея бар, Сингапур, Малайзия, міне Қазақстан ілесіп келе жатыр. Осылардың барлығы қазір экономикалық қуаттылығымен де әлем елдерін санастыруда. Мен ойлайтыным, осы ұсыныс, елбасының ұсынысы, батыс пен шығыстың арасындағы алшақтықты теңестіріп, енді шығыс елдерімен де санасатын кез жетті дегенді білдірмей ме, сіздер қалай ойлайсыздар? Сұрағыңызға көп рахмет. Кім дайын жауап беруге? Енді Біріккен ұлттар ұйымының бас пәтері неліктен және көптеген ұйымдар неліктен батыстың елдеріне орналасқан, бұл тарихқа үңіліп қарасақ содан белгілі болады. Жалпы Біріккен ұлттар ұйымының идеясы ұлттар лигасы идеясына негізделіп отыр. Ол бастаманы кезінде 20 ғасырдың басында ақш президенті Вудро Вильсон көтерген болатын. Бастаманың себебі де бұл бірінші дүниежүзілік соғыстың зардаптары болатын. Сондықтан қазіргі кезде енді батыста халықаралық ұйымдардың бас пәтерлерінің батыс мемлекеттерінде орналасуының себебі де осыдан. Әрине, сіздің сөзіңізде де бір түйін бар, батыс пен шығыстың алшақтығын қысқарту, енді әлем елдеріндегі, әлем қатынастарындағы Азия елдерінің көрнекті сүбелі үлесін, көрнекті орнын белгілеу мақсатында да бас пәтерді Азия мемлекеттерінің біріне көшіру жөніндегі елбасының бастамасын осы тұрғыдан да ұғынуға болады, әбден болады. Сондай-ақ бұл Қазақстан сияқты басқа Азия мемлекеттерінің халықаралық қатынастардағы белсенді рөлінің бір көрсеткіші ретінде де қабылдануы қажет. Мүмкін жақын болашақта біз бұл идеяның бір жылда, 2 жылда бұл бастаманың іске асырылуын көрмейтін де болармыз. Алайда алдындағы сұрақтарға жауабында атап өткенімдей, қазірдің өзінде бірнеше халықаралық ұйым өзінің Қазақстанда орналасқан ұлттық офистеріне енді аймақтық мәртебе беріп отырғаны бұл бастаманың орындылығын, бұл бастаманың өзектілігін айғақтап отыр, көрсетіп отыр. Сондықтан болашақта біз әрине Азия мемлекеттерінің
дүниежүзілік саясаттағы үлесінің, рөлінің артуын көрумен қатар, көп жақты дипломатияның институттарының да Азияға көшірілуіне куә болатынымыз анық. Қазіргі таңда да кейбір бірыңғай ұлттар ұйымының өздерінің бөлімшелері әрбір континентте орналасқан. Сондықтан да, шында да бүгінгі жағдайдағы президенттің айтып отырғаны бірыңғай ұлттар ұйымының штаб пәтерін Азияға көшіру мәселесін ойластыруды ұсынамын дейді. Сондықтан да қазірден бастап талқыға түсіп жатқан нәрсе ұсыныс. Сондықтан да талай тағы ойлар ортаға салынатын шығар, саламыз да, және шында да айтып отырған, жаңағы көтеріп отырған сұрақтарыңыздың мәні бар. Себебі ол баланс ретінде барлық дүние жүзіне сөйтпесек болмайды. Бірыңғай тек қана бір жерде орналасқан жағдайда, тек қана сол жерде көбінесе, шында да көбінесе қызметкерлер де сол жақтың адамдары көбірек қатысады, және олардың өздерінің инфлуенс дейді ғой, ықпалын өздері де белгілейді. Тағы да айта кететін нәрсе, егерде патетика ретінде алып қарасақ, мысалы Астанада орналасатын болса, онда Қазақстанның басқа елдер сияқты, Қазақстанның да әлде Қытайдың ба қай жерде болмасын, егерде көшіретін жағдайда, сонда бұл ел өзіне көптеген жауапкершілікті алу керек. Тек қана жаңағы пәтерді орналастыру емес, жалпы өзінің беретін қаржылай көмегін ойластыру керек, күрт күшейту керек, ұлғайту керек. Оның басқа да коммуникациялық жағдайларында ойластырып, жан-жақтан қай жерде болмасын, бүкіл дүние жүзінің келіп, осы жерге келе алатын жағдайды туғызу керек. Сондай үлкен сол мемлекеттің алдында тұратын мәселелер бар. Сондықтан да бұл мәселені дұрыстап, шында да анықтап, бәрін есептеп қарау керек. Қай ел, және қазір егер конкуренцияға түсетін болса, көптеген Азияның елдері біздің қалаларда орналастыру керек деген ұсыныстар түседі. Бірақ та ол ұсыныстардың бәрінің ішінде де олимпиадалық ойын қай жерде өтетіні көптен талқыланып қаралады ғой, сосын дауысқа түсіріледі. Сондай болуы мүмкін. Мен де өз басым, жеке басым тап қазір қалай болады екен, қай жерде орналастыру керек екен дегенді айта алмаймын. Бірақ та бұл шында да ойымда жүрген нәрсе, күнделікті өмірде қай жерде шында да болған дұрыс болар еді, қалай болады екен деген ойдамын. Рахмет. Құрметті әріптестер, өкінішке орай тікелей эфирдің жұмысының уақыты аяқталды. Осымен біздің баспасөз конференцияны қатысқаныңыздар үшін алғыс білдіреміз. Осымен жұмысымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар.